Саламатсыздар ма, оқушылар, 8-ші сынып алгебра кітабының 17-ші есебін шығарамыз. Бізге есептеңдер делінген. 2-ші есебімізді мысал ретінде шығарып көрсетіпті. Енді мен 1-ші есебімізді шығарайық. Бұл жерде біз 7.2-ні модулға жазып, не осылай жасақ болады. 7.2-ні модулы бізде 7.2. 2-ші есепті шығарып көрсеткенде мен 3-ші есепті шығарып көрсетейін. 41-дің квадраты түбір. 41-ді біз модулға жазсақ болады. 41-дің модулы 41. 3-ші есеп бұл енді келесісі 4-ші есеп. Минус 22-нің квадраты модул түбір. Біз бұны минус 22-ні модулға жазаламыз. Минус 22-ні модулы 122. Келесі бізде 5-ші есеп. Минус 1.19 модулы квадрат түбір. Минус 1.9 модулы плюс 1.9 болады, және оның квадраты болады. Енді бұны біз қалай жазамыз? 1.19 модулы деп жазамыз, тең болады 1.9. 6-ші есеп. Минус 7 модул, оның квадраты түбір. Минус 7 модулы бізде плюс 7 болады, квадраты түбір. Біз бұны модул 7 деп жазаламыз. 7 модулы 7. Вот міне осындай өте жеңіл есеп. Егер есебіңіз түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.